Аймаққа жұмыс сапарымен Алексей Цой келді. Президент іс басқармасы медицина орталығының басшысы репродуктивті денсаулық проблемалары, жүктілік пен босану кезінде қызмет көрсететін медициналық кешен облыстық перинаталдық орталықтың мүмкіндіктерін көрді. Қаладағы медицина орталығының да жұмысымен танысты. 17 қаңтардан бастап, өңірде президент іс басқармасының медициналық орталығы қызметкерлерінен жасақталған делегация жұмыс істеп жатыр. Бірнеше ота жасалды. Аталған орталықтың басшысы Алексей Цой науқастармен тілдесті. Был разрыв месяца два назад, да? Тогда частично аневризма закрыли, коллеги из Астаны. Вот, и в этот раз мы стенд поставили, поток не очень. Как самочувствие сейчас? Ну, все хорошо. Даже не почувствовали. Ну, видите, сейчас. Уже сколько? Домой, наверное. Да? Пожалуйста. Елордадан еліміздің үздік дәрігерлерінің келуі ішкі медициналық туризмді дамытуға жасалған қадам. Айтып өтейік, шеберлік кластарын өткізіп, күрделі жоғары технологиялық операцияларды жасауға Қазақстан Республикасы президент іс басқармасының медициналық орталығы қызметкерлері өзге өңірге алғаш рет шығып отыр. Ал жергілікті медициналық орталықтың жұмысына қатысты Алексей Цой оң пікір білдірді. Сегодня мы бүгін аймақтарыңыздағы медициналық орталықтың жай күйімен танысып жатырмын. Тәжірибе алмасу, мамандарды өңірлерге жіберу шараларының бәрі Қазақстан Республикасы президент іс басқармасының медициналық орталығы ауруханаларының әлеуеті мен мүмкіндіктерін кеңейту үшін жүріп жатыр. Ақтөбеде жоғарғы стандарттарға сай жұмыс істей алатын мүмкіндіктер бар. Сонымен қатар Алексей Цой облыстық перинаталдық орталықтың да жұмысымен танысты. Орталық еуропалық стандарттарға сәйкес келетін құрылғылармен жабдықталған, әсіресе шала туған нәрестелерге және күрделілігі жоғары хирургиялық операцияларға арналған арнайы реанимациялық жүйелер озық үлгіде. Ай сайын орталық 650-700 әйелді босандырады. Нұрбол Жауынбаев, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.